Ішкі істер министрлігі орталық өңірлік қолбасшылығына қарасты 54-51 әскери бөлімнің сарбазы 6 жасар қызды ажал аузынан алып қалды. Сөйтіп ерлігімен көзге түскен Алтынбек Қабылбеков мемлекеттік наградаға ұсынылды. Ішкі әскер сарбазы патрульдік кезекте жүрген. Кенет көлік ағылып жатқан тас жолға шығып кеткен баланы көз шалып қалып, дереу көмекке ұмтылады. Кішкене қызды жол жиегіне шығарып үлгергенімен сарбаздың өзін жүйткіп келген жеңіл автомобиль тежегішін басып үлгермей қағып кеткен. Алтынбектің көрер жарығы бар екен. Аяғы сынып, ес-түссіз күйде ауруханаға жеткізіліп, сол жерде есін жиды. Ол ішкі әскерлердің 20 жылдығы және қоғамдық тәртіпті сақтағаны үшін медальдарымен марапатталды. Бұдан бөлек мемлекеттік наградаға ұсынылды. Ол жақын арада салтанатты түрде табысталады. Тұрғанбыз өзі. Үйтіріп барған кезде 6-7 жасар қыз шамасы. Жолдан өтіп барған кезде қыз тарт үлгенім өзі. Көріп машина кетті. Жол машинаны өтіп отыр ғой, сосын тартып үлгерем де ары қарай есімде жоқ қалай болған. Сонда былай отан қорғау әскер адамдар міндеті емес, барлық азаматтар міндеті деп ойлаймын.